Серік бұл сайлаубекке белгісіз біреу темір тұлпар сыйлады. Сазгер Ильяс Байбосыновтың шығармашылық кешін жүргізген Арман Дүйсенов әріптесінің мақтауын қалай асырды? Армағайын, осы сынды қызықты оқиғалардың жай жапсарын білетін кез келді. Бұл хедлайнер бағдарламасы сіздермен мен Айдын Шалқар енді барлығын рет-ретімен баяндайын. Қазақтың батыры елге оралды. Кезекті жеңісінен кейін мекеніне қайтқан Қанат Исламды отандастары ерекше ілтипатпен күтіп алды. Әуежай алдын бір сәтке мереке еткен былғары қолғап шеберіне ел ағалары шапан жауып қошеметке бөледі. Толығырақ әріптесімнің бейне материалында. Жеңіс күні мерейімізді арттырған жеңісінен кейін Қанат Исламның ақштың Флорида штатынан оралған бетосы әуежай іші қаумалаған ел. Барлығы дерлік толағайдың алдынан шығып амандық сұрасуға келгендер. Салтанатты жиынға ұласқан шарадан тіпті әншілер де бастап алмапты. Қанатты қос қолда бертіп алып шыққан Құрманбек пен Риза әуежай алдында ән шырқап мәре сәре. Соңғы жекпе-жегінде мексикалық Хуанды Анхелмен қолғап түйістірген Қанат қарсыласын 6-шы раундта нокаутқа жығып, жеңіс торына көтерілген болатын. Осы күнге дейін 21 кездесу өткізген толағай көз түймесіндей бірде-бірде жеңіліп көрмеген. Тіпті 18 шайқасын нокаутпен аяқтаған Қанат соңғы қарсыласында дәл солай сұлатып салу оңайға соқпағанын айтты. Жарысқа шын айтқанда көп дайындалдық, мен 4 ай уақытым осы жарысқа кетті. Қарсыласты да көп зерттедік, көп дайындалдық. Оған қарсылас емес, оның рекордта да жақсы. Шын айтқанда өте мен үлкенде біраз күштілеу жігітті шын айтқанда. Қазақ елінің қолдауын алыста жүріп ақ сезінген Қанат ел үмітін ақтауды еш ұмытпадым деп ұрандады. Әр жолғы жарысымда мен қолдау сезем негізінде. Мен білем артында мен нағыз қазақ деген ұлтымның тақымын қысып отырған. Мен сезем. Ал соңғы кездері ғаламтор қолданушыларының арасында пікір тудырған Головкин мен Қанат арасындағы кездесудің болуы мүмкін бе деген сұраққа толағайдың өзі нүктесін қойды. Екеміз де қазақпыз ғой. Генада өзін қазақпын дейді, мен де өзімді қазақпын деймін. Екеміз де қазақтың көктуы, қазақтың абыройы қымбат. Сондай 31 жастағы қазақстандық кәсіпқой боксшы Кенжеұлы Абылайдың тұсауын әуежайда кесіп, отбасына қарай тартты. Ықылас Тұрсынбек, Темірбек Нұғманов, хедлайнер. Тосын сый деп осын айт, Серікбол Сайлаубекке белгісіз біреу көлік сыйлады. Бұл жолы досы әрі көмекшісімен бірге туған күнді тойлауды шешкен әнші айтулы мерекелерін атойлатып өткізуді көздесе керек. Олардың бұл ойы іске асты ма, оны әріптесім айтсын. Бүгін екі досының туған күні. Әнші Серікбол Сайлаубек пен оның пиар менеджері Ринат Тәттібай екеуі қосылып ақша шығарып 120 адамға лайықтап кеш ұйымдастырған. Былайша айтқанда қос сері екі қоянды бір оқпен атып алдық деп мәз. Бұл кеште аса төк дастархан жайылып бағалы сыйлықтар сыйланды. Мәселен, әнші Серікболға бәз біреулер темір тұлпар мінгізіп елді шулатты. Ең арзан көңілімнен шықпай тұрған сыйлық ол әрине көлігін сыйлап жатыр. Соған көңілім толмай тұр, өйткені ең жаңағы арзан. Серікболдың бұлай деуінің де жаны бар. Себебі әнші пиаршысының қызғанышын оятқысы келмеген сыңайлы. Ешқандай қаржылай, ешқандай көлік, шмөлік деген нәрселер маған дым қызықтырмайды, керек емес. Ринаттың ішінен тынып жүргенін сезген Сайлаубек ақырында бір құлыққа басуды жөн санапты. Ол маған екі тана атады ғой. Екі тана. Арам, я екеуін беріп отыр ғой енді былай айтқан кезде. Біреуін өзіне алып қалады, сірә өзі алады да оны. Біреуін өзіне береді да. Өте хитрі адам ол. Жағдайдың басын ашып алмаса, Серікболдың жағдайы мәз болмайтын сияқты. Сондықтан сыйланған темір тұлпарды бөлісуден басқа амалы жоқ. Жаңа Ринат айтып жатыр, онда машинаны екіге бөлейік дейді да, мен болды екіге бөлеміз қазір деп. Бүгінгі кешке Ринат пен Серікболдың дос-жарандары, туыс бауырлар келгенді. Саусақпен санағанда әнші жігіттің 80 туысы, пиар менеджердің 40 танысы бар. Ал басты қонақ Сайлаубектің 10 жасар ұлы. Бүгін балақай әкесіне өлең оқып беріп, бір қуантып тастады. Ой жеңге, ой жеңге, бұл кеште сыйлықтардан өзге Сайлаубек ұлына той бизнесінің Тәттібайға жарнамалаудың патшасы деген атақ берілген. Туған күн иелері бұл атақтарына сай киінуге тырысқан. Мені той бизнесінің королі деп атағын берді. Ринатқа мына пиар менеджер, пиар жағынан король деп атағын беріп жатырмыз. Бірімізге атақ беріп жүрген сол. Серікбол мен Ринатты туған күндеріңізбен құттықтай отырып, тек қана жақсылық тілеймін, табыс тілеймін. Ал енді сыйлығымды уже бердім. Не бергенін өздері біледі. Туған күн кеші ойдағыдай өтті. Қонақтар да ән салып, би билеп мәре сәре болды. Айша Төленді, Ықылас Тұрсынбек, Тимур Нұғманов, хедлайнер.
Отандық талай әншіні әнмен қамтамасыз етіп жүрген Ильяс Байбосынов өзін өзі ұлықтады. Кәсібі бәсеңдеп қалды ма, кім білсін, өнер иесі Республика сарайды жалдап жеке ән кешін өткізді. Жас сазгердің есеп беру шығармашылығында шашпауын көтерген өнер иелері кімдер? Жалпы мөлдір тоны көздерін атты кеш көптің көңілінен шықты ма? Толығырақ әріптесім Айдана Құрманғали тарқатсын. Республика сарайында шығармашылық кешін өткізуді Ильяс Байбосынов 10 жылдан бері армандап жүрген еді. Осы жолы жас сазгер демеуші тауып, әнші бишінің басын қосып, сол ойын жүзеге асыруды қолға алған. Барынша шоу жасауға тырысамыз, енді алғашқы концерт болғаннан кейін жаңағы немен фортепианомен басталады, сосын ары қарай акапельный группа видмен айтып кетеді. Сонымен жалғасып кетеді де, сондай неде болады жаңағы. Сондай акапельный бес жігіт жаңағы жанды дауыста жаңағы айтады. Алдағы жоспарым тағы да осы концерттен кейін тоқтамай өзімнің жеке шығармашылығыммен де және де композиторлықты бірге қатты кірсем деп ойлап отырмын. Бірнеше өнерпаз атсалысқан кеште Арман Дүйсенов пен Айнұр Ілиясоваға жүргізушінің рөлі тиген. Сөз арасында әрекең әріптесіне бәсекелес ретінде қарамайтынын айтып жатты. Алла не берсе де адам пейіліне береді дейді. Пейілі өте таза жігіт негізінде біздің Ілияс бауырымыздың. Өзі қаншалықты дарынды болса, қаншалықты жан жақты музыкант болатын болса, соншалықты ақ жарқын жігіт. Қашанда жанындағы достарына, бауырларына көмектесуге әзір тұратын, дайын тұратын елгезектігі бар. Мөлдір тұнық көздерің. Кештің бұлай аталуының да себебі жоқ емес. Өйткені кезінде Ілиястың осы әні хитке айналған дүниелердің қатарында болған еді. Әннің бағын ашқан Қайрат Түндеков. Мен айтқан Мөлдір тұнық көздерің атты кеш болып жатыр ғой, енді сол әннің аты болып. Сол әнді маған бір жылдан кейін ба, екі жылдан кейін араласып жүрміз. Екі жылдан кейін көрсеткеннен кейін мен де жүріп алдым. Білмеймін, басқа да бір тірліктер өп кетті ма, жаспыз ғой әлі деп алаң қасарланып жүрміз. Біраз айтпай жүрдім да, 2008-лерде осы әнді шығарып, сөйтіп бір хит болды ғой, жақсы. Астың кешіне Астанадан арнайы келген Мөлдір Әуелбекова сазгердің әндерін тегін алып орындаған жайы бар. Бұл туралы ләмим демесе де әншінің мақтауын асырды. Мен өзім ән іздеп жүрген болатын, соны Ілияс естіген. Мен Үнтаспаға әндерді жинақтап іздеп жүргенін естіп, маған әндерін ұсынып, әпке көріңіз, ұнап жатса орындап берсеңіз және де алдағы уақытта шығармашылық кешім болады, соған айтып шықсаңыз қуанышты болар едім деп. Екеуміз осындай келісімге келдік. Әндерін тыңдадым. Өзім Астана тұрғынымын қазіргі таңда, сол себепті Астана туралы ән репертуарымда жоқ болып шықты. Осы әнді ұнатып, осы Астана тақырыбындағы әнді бүгін осы концертте шырқап шықтым. Нұрмұқасан тобы тарапты. Осы кешті нұрлансыз өнер көрсеткен Мұқасан Шағзадаевты көрген залдағы жұрт осылай деп шуласты. Алайда бұл ақпараттың шындыққа жанаспайтынын әнші кесіп айтты. Енді кей кезде нұрланның жоқ болып қалатын жерлер бар. Мен жоқ болып қаламын. Бір достарымыздың арамызда да бір қуаныш ортада отсақ, жеке бір орындайтын әніміз жоқ екен, шын айтсам. Соған байланысты бір жеке-жеке әндер жазып қояйық деп, соны әндер жазып қояйық дегеннің несімен, күшімен қазір байқап тұрмын. Өзім бір сол әндерімді бір жеке альбом шығарсам ба деп. Өнерде Ілиясқа бағыт сермеген Нұрмұқасан әншісі кеш иесіне деген мақтауын асырды. Қазір айтып жатады ғой, ой, бұл компьютермен жаңағы даусын түсіретін жерін түсіріп, көтеретін жерін көтеріп, ана ноталарын дұрыстайды деген әнші емес ол. Шын мәнісімен өзі жаңағы әр нотаны дұрыстап айта алатын азаматтың бірі. Бұл концертке қатысқан қазақ эстрадасының орындаушылары өнер иесіне батасын беріп, алғысын айтып жатты. Солардың бірі Мадина Садуақасова. Өзінің несі сондай шақты, өзі сондай мейірімді, оның әндері де міндетті басқаша болуы мүмкін емес. Сондықтан да мен Ілиясқа рахмет айтқым келеді. 2,5 сағатқа созылған кешін Ілияс өзінің екі жаңа әнімен аяқтады. Өзімді, табыстым ой төзімді, көздерім мені іздеймін, мені тұр.
Айдана Құрманғали, Тимур Бушаев, Хедлайнер. Еуро көрсетілім 2016 нәтижесі қайта қаралмайды. Байқау шартына көңілі толмаған армениялық азамат дауыс беру қорытындысына келіспейтінін айтып, петиция жариялап, оған 195 адамның қолын жинаған. Осы және өзге де жаңалықтар келесі топтамада. Теңіз түбінен көне қазына толы кеме табылды. Израиль археологтары 1600 жыл су астында жатқан антикалық қола мүсіндер мен монеталар тасымалдаған ежелгі су көлігін тауып алды. Көне мұран зерттеушілердің айтуынша, жерорта теңізі түбіне шөккен дүниелер кезінде Рим императоры Константиннің дәуіріне тиесілі. Осылайша көпес кемесіне телген мүсіндер мен сирек кездесетін металл артефактар балқытудан аман қалған. Иранда хиджабсыз түскен суретін әлеуметтік желіге жариялаған 8 әйел қамауға алынды. Тұтқындалғандардың бір хиджаб тақпай ашық түскен суретін ақша үшін жариялағанын да жасырмады. Бұл елде хиджаб тағу әйел зат үшін міндетті болып саналады. Иран ақпарат құралдарының айтуынша, Инстаграм әлеуметтік желісін жиі пайдаланатын 170 әйелдің 58-і сәмбике. Америкалық фермер Карл Барнс түрлі түсті жігер өсіріп шығарды. Түрлі түсті жігерін алу үшін фермер бұл дақылдың алуан түрлі бояулы гибридтерін ашық тозаңдандыру жолын пайдаланған екен. Нәтижесінде түрі қымбат бағалы асыл тастарға ұқсайтын әдемі іріктелген баданадай ірі дәнді жаңа жігері пайда болған. Бірақ оның дәні соншалықты дәмді емес көрінеді. Еуропалық хабар тарату одағы Евровидение 2016 байқауын дауыс беру қорытындысын қайта қаралмайтынын мәлімдеді. Еске сала кетейік, 14 мамырда Стокгольмдегі Евровидение байқауында 1944 әнін орындаған Джамала жеңімпаз атанған болатын. Байқау қорытындысын әділетсіз деп тапқан Армения қолданушысы Артур Аганесян петиция жариялаған. Петицияда ережені бұзғандықтан Евровидение 2016 байқау жеңімпазын жүлдесінен айыру, жеңісті Сергей Лазаревке беру, Ресейге Украинада өтетін Евровидение 2017 байқауына демеуші болуға тыйым салу сынды талаптар көтерілген. Бірақ еревандық азаматтың бұл ойы жүзеге аспады. Айгүл Есімбек, Хедлайнер. Бағдарламамыздың қызықты сюжеттерін YouTube-тан көріп біле аласыз. Сондай-ақ Instagram-дағы aykhulakhitv.kz парақшасына да қосылуды ұмытпаңыз. Сөз тізгіні не хабар бағдарламасының жүргізушілеріне берем. Караоке сайысы жалғасуда, қапы қалмаңыз. Көріскенше, күн жақсы.